Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі өте үлкен формада жасалатын творожный пирогтың рецептісімен бөлісемін. Өте жұмсақ болып шығады, міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Жасау үшін бізге керек заттар: бөлме температурасындағы май, жұмыртқа, қант, ұн және де разрыхлитель. Алдымен майымызға қантымызды салып, екеуін жақсылап миксерлеп аламыз. Жұмыртқамызды салып, тағы да жақсылап миксерлеп аламыз. Електен өткен ұнға разрыхлитель қосып, екеуін араластырып аламыз. Ұнды қамырға бірнеше бөліктен қосып отырамыз. Қамырымыз қою бола бастаған кезде қолымызбен қамыр илейміз. Сонымен біздің песочное тестамыз дайын. Енді бұл тестаны духовканың осындай домалағына жайып шығамыз. Жан жағына міндетті түрде осындай кішігірім бортиктар жасап шығуымыз керек. Енді салмасын дайындауға кірісейік. Рецепт описаниеде жазылып тұр. Ғана барлығын бір ыдысқа саламыз да жақсылап миксерлеп аламыз, не болмаса блендерлеп алсаңыздар да болады. Біздің салмамыз дайын. Салмасын ортасына саламыз. Бетін жақсылап түзулеп аламыз. Мен осындай спатуланы да қолдандым. Енді пирогымызды 180 градуста 35-45 минутта пісіріп аламыз. Пирогты толықтай суытуымыз керек. Содан кейін барып холодильникке салып қоямыз бірнеше сағатқа. Бетін өз қалауыңызша сәндесеңіздер болады. Мен осылай шоколадты ертіп алдым. Шоколадпен осылай сызып шықтым. Сонымен біздің пирогымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де бұл видео ұнаса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.